Шетауданның Ағадыр кентінде жатақанасы бар колледж ашылады. Бұл білікті кадрлардың тапшылығын шешуге мүмкіндік береді. Және жастарға қалаға бармай-ақ сапалы кәсіптік техникалық білім алуға көмектеседі. Бұл туралы ауданға жұмыс сапары барысында Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев мәлімдеді. Шетауданның оқушыларына сапалы білім беру үшін әрқайсысы 300 орындық Сәкен Сейфуллин атындағы кентте және Ақсу аулы әкімшілік орталығында екі жайлы мектеп салынуда. Ағадырдағы Әлімхан Ермеков атындағы мектеп жанынан спорт зал мен асхана құрылысы аяқталды. Қазір ішкі әрлеу жұмыстары басталды. Жаңа нысандарға инженерлік желілер, соның ішінде су құбыры, кәріз жүйесі тартылады. Аудан әкімімен білім басқармасына тапсырма беремін. Ғимарат қарандыр. Енді жылға жұмыс жасайық, үш жылден бір жақсы маман беретін, нарыққа келетін бір колледж осы Ағадыр кентінде ашық болуымыз керек. Ермағанбет Бөлекбаев облыстық маңызы бар Сәкен Сейфуллин Ағадыр автожолында жүріп жатқан орташа жөндеу жұмыстарын да тексерді. Асфальт салу екі жыл бұрын басталды. Жолдың жалпы ұзындығы 86 шақырым. Ол бұрын грейдерлік жол болған. Бүгінгі күні 26 шақырымнан 25 километрге дейін ресайклинг жүргізілді. Негізі дайын, 21 километрге қалыңдығы 7 сантиметр асфальт төселген, сонымен қатар 18 километр жол жиектерін нығайтуға дайын. Биылғы жылды ескере отырып, бізде 26 шақырымда 42 айының соңына дейін аяқтау жоспары бар. Ағадырдағы кент ішіндегі жолдарда ретке келтіруде. Ауыл ел бесігі жобасы бойынша Сейфуллин мен Дария, Бұрма, Өспен және Еркіндік ауылдарының ішкі жолдары төселді. До конца сентября все вот эти недоделки, которые я сейчас вот специально проехал, чтобы все устранили. И причем, знаешь, это качественно. Сондай-ақ Ермағанбет Бөлекбаев Ағадырдағы 48 пәтерлік 8 заманауи таунхаусының құрылысымен танысты. Үйлер қазірдің өзінде 70% дайын. Бұл пәтерлер кезекте тұрғандарды үймен қамтамасыз етеді. Сегодняшний день вот этап у нас 70% наружной застройки. Осталось 30%. Сапар соңында өңір басшысы Шетауданның тұрғындарымен кездесті. Негізгі сұрақтары медициналық қызмет көрсету сапасына, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласына, тұрғын үймен қамтамасыз етуге қатысты болды. Ағадыр тұрғындары көп жылдар бойы темір жол өткелі арқылы көпір салуды сұрап келеді. Олардың өтініші де тыңдалды. Қазіргі уақытта жобалау сметалық құжаттама сараптамадан өтуде. Қазір сараптамадан шықсын, содан өзінің процедурасы бар, одан асып түсемейін мен. Шығады, сосын барып біз бюджетке қарастырып, бір жылда саламыз ба, екі жылда саламыз ба, салдамыз. Ауыл тұрғындары медициналық мекемелердегі жабдық жетіспеушілігіне шағымданды. Болашақта офтальмолог, ФГДС және лор дәрігерлерінің кабинеттерінде заманауи ультрадыбыстық аппараттар орнатылып, жергілікті аурухананың жабдықтарымен қамтамасыз етуге уәде берілді. Сондай-ақ ауданда заманауи ФАП, медициналық пункттер мен отбасылық дәрігерлік амбулаторияның құрылысы жалғасуда. Аудан бойынша бірқатар жұмыстар жасалып жатыр. Жоқ деп айтуға болмайды. Жол болсын, үй болсын, денсаулық сақтау болсын, жаңа мынау Ағадыр кентінде мынау осы жердегі денсаулық сақтау. Біз облыс бойынша 94 фельдшерский, 92 фельдшерский пункт облыс бойынша салып жатырмыз. Соның көбінесі осы шет ауданында. Кездесті соңында Ермағанбет Бөлекбаев азаматтарды жеке қабылдады. Тұрғындардың барлық өтініштері бақылауға алынды. Олар бойынша толық жауап берілетін болады. Нұрасим Ахам, Мұрат Төкенов, Роман Капулов, Сарыарқа телеарнасы.